Қайырымдылық жасау игі іс. Наурыздың бірі алғыс айту күні және Қазақстан халқы ассамблеясының құрылғанына 25 жыл толды. Қос мерекеде достық үйінің өкілдері қаладағы тұрмысы төмен отбасылардың үйіне барып, сый-сияпаттарын табыс етіп мейраммен құттықтап қайтты. Бұл Екатерина Михайлованың баспанасы. Келіншек жалғыз өзі екі бала тәрбиелеп отыр. Үйдің шығындарын өтеу үшін күндіз-түні жұмыс істейді. Екатеринаға анасы көмектесіп тұрғанмен, оның да денсаулығы жиі сыр беретін көрінеді. Сегодня 25 лет Ассамблеи народа Казахстана. Вот председатели этнокультурных центров, председатели совета матерей и другие активисты пришли поздравить вас. Қазақстан халқы ассамблеясының өкілдері келіншектің үйіне келіп, мерекемен құттықтады. Азын-аулақ сый-сияпатын мен тәттілерін табыс етіп, балақайларды қуанышқа бөледі. Бүлдіршіндердің жүздері бал-бұл жайнап, мәз болысты. Қазақстан халқы ассамблеясының өкілдері жылда келіп, балаларды сыйлықтармен қуантып кетеді. Қаламызда жүрегі мейірімге толы осындай жандардың болғанына қуаныштымыз. Баршаңызды мерекемен құттықтаймын. Крепко вам здоровье, вам, вашим детишкам, хорошей учебы, счастья. И примите от нас маленькие наши подарочки. Александр Марченко болса, екі бірде ұлының асқартауы. Балалардың үлкені Сашаның жасы 6-да болса, кішісі Иван жуырда 5-ке толыпты. Ағалы інілер сабақты жақсы оқидары. Әкесіне де үй шаруасын атқаруға көмектеседі екен. Мен сурет салғанды ұнатамын. Кейін әкеме отын тасуға көмектескенді жақсы көремін. Айта кетейік, наурыздың бірі күні Қазақстан халқы ассамблеясының құрылғанына 25 жыл толды. Мерейтойға орай ұйым өкілдері қайырымдылық шараларды өткізуді жалғастыра бермек. Маржан Қасымбек, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.